Жалғыз басты әкенің жан айқайы. Елордада 3 баланы бір өзі тәрбиелеп отырған азамат далада қалуы мүмкін. Банк алдында берешегі болған үшін жеке сот орындаушылары шоттарын бұғаттап, еңбек ақысының жартысын ұстап қалу шешімін шығарған. Пәтер жалдап тұратындықтан енді айлығы шайлығына жетпей шарасыз күйде отыр. Мәселенің мән-жайын әріптесім Асылбек Тойбек анықтады. Саят Ағзамов 3 баланы өзі тәрбиелеп отырған жалғыз басты әке. Осыдан 7 жыл бұрын жары ауыр сырқаттан көз жұмған. Ең кенжесі ол кезде 4 жаста ғана болыпты. Содан бері балаларын асырау үшін жарғылағы жастыққа тимей бірнеше жұмыс істеп жүр. Басында баспанасы да жоқ. Банктен алған несиесін де төлей алмай, сот орындаушылары шайлығына жетпейтін айлығының 50% ұстап қалу жөнінде жұмыс орнына соттың атқару парағын жіберіпті. Сол бір-екі күнде суда исполнительге барып, осы Астана қаласында адрес бойынша. Соған барғанда сол жағдайды айтып неткенде, о кісі мен мына жерде істеп атқанымды біліп қойып, қазіргі істеп атқан жерімді соған тағы да 50% ұстап отыратындай арыз жазам. Солай деп бізге маған түсіндірме берді. Мен айттым, енді сіздер оны ұстап отырсаңыз, сонда мен қалай жалдап пәтер жалдаймын, қалай күнімді көремін дегендей. Тағы да дейтін себебі Саят 2018 жылдан бастап банк алдындағы қарызын өтей алмай қалған. Алайда қаржы мекемесі 10 ай бойы жалақысынан ақша ұстап отырған. Ол кезде де жеке сот орындаушылары ешқандай ескертусіз сыртынан шешім қабылдағанын айтады. Тіпті балаларына мемлекет тарапынан беретін жәрдемақы шотын да бұғаттап тастаған. Бұл жолы да сондай проблема туындаған соң жеке сот орындаушысын өз күшімен тауып іздеп бардым деп отыр. Сот орындаушыма ешқандай хат болсын, міне осындай нем бар деп мәм шыққандай не берген жоқ. Ескерту ештеңе берген жоқ. Өзі алды күні сол кісіге барғанда өзін бірінші рет көрдік. Офисін көрдік, өзін көрдік дегендей. Ал Нұрсұлтан қаласы жеке сот орындаушылар палатасы оған алдын ала ескерту хабарламасын ұялы телефонына жібергендерін алға тартты. Сөздерінше борышкер 4 жыл бойы несиесі барын біле тұра банк немесе құзырлы органдардан жазбаша түрде көмек сұрамаған. Мәселесіне мән бермей жүріп, уақыт өткізіп алғандықтан енді нотариалдық жазбаны өзгерту мүмкін емес дейді. Бұл жерде жаңағы борышкеріміз өзінің проблемасын сот орындаушы арқылы шешпекшісіз. Заң бойынша борышкер ол проблеманы өз шешу керек, яғни берші қарыз осын жауап төлеу керек. Борышкердің бұл қарызы кеше немесе алды күні жақын күнде пайда болған қарыз емес. Бұл 2018 жылы шыққан нотариалдық жазба арқылы шыққан қарыз. Өкінішке орай бүгін 2022 жыл 4 жыл болып, бұл атқару нотариалдық жазбаны күшін жою заң жүзінде ондай негіздер жоқ. Ал қоғам белсендісі Марат Башымов жеке сот орындаушылары орындайтын істерді бұрынғыдай мемлекеттік органдарға беру керек деп санайды. Я считаю, что их надо вернуть в лоно государства. Мен ондай істерді мемлекетке қайтару керек деп ойлаймын. Жеке сот орындаушылары алдымен өздерінің пайыздары үшін жұмыс істеп кеткенде ой қалдырады. Кейбір жағдайда заң тұрғысынан ғана емес, гуманизм тұрғысынан да ойлау керек. Қиналған адамды одан сайын қинамай, одан шығу жолын көрсету керек деп санаймын. Қазір Саяттың банк алдындағы қарызы 880 мың теңге. Оған жеке сот орындаушының қызметінің ақысын қосқанда 1 миллион 200 мыңға жуықтаған. Алайда біз іске араласқан соң жеке сот орындаушысы отбасының жағдайын түсініп, өзінің қызмет үшін ақы алмайтынына уәде берді. Сонымен қатар мәселесін жеңілдету үшін заң аясында барынша көмек көрсетуге дайын екенін жеткізді. Кейіпкеріміз балаларымен бірге өздерінің жеке баспанасы болғандар мандай, тіпті мемлекеттік бағдарлама бойынша ипотека рәсімдеуді де мақсат етіпті. Алайда отбасы банкінде 10 мың теңге салып ашқан шотының өзі қазір бұғаттаулы, тіпті қара тізімге де ілініп кеткен. Ендігі бар үміті Атымтай жомарт азаматтар мен құзырлы органдарда. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.